Астана футбол клубы сербиялық футболшы Марко Станойевичпен келісім шартқа отырды. 29 жастағы жартылай қорғаушы былтыр Қазақстан премьер-лигасында Шахтер сапында ойнаған. Елордалық ұжым ақпанда Еуропа лигасының плей-офф кезеңінде доп тебетіні белгілі. Сондықтан жаңа маусымға тыңғылықты дайындалу үшін алғашқы оқу-жаттығу жиынын ерте бастайды. Ел чемпиондары 10-шы қаңтарда Біріккен араб әмірліктеріне бас қосады. Оқу-жаттығу 30-шы қаңтарға дейін созылады. Бұл жиында Астана үш жолдастық кездесу өткізуді жоспарлап отыр. 22-ші қаңтарда елордалық футболшылар мәскеулік Спартакпен кездессе, 26-сында Ресейдің тағы бір клубы Краснодармен ойнайды. Сосын словакиялық чемпиондары Жилинамен шеберлік байқасады.